Қалада соғыс ардагері Мұса Алданиязовқа мемориалды тақта орнатылды. Құрмет тақтасы еңбек ардагері тұрған Есет Батыр көшесіндегі үйдің қабырғасына ілінді. Игі шараға қатысқан көнекөз қариялар мен жақындары ескерткіш тақтаның ашылуы ардагерге деген құрметтің белгісі деді. Мұса Алданиязов 1926 жылы Мұғалжар ауданы Батпақкөл ауылында дүниеге келген. Ауыл шаруашылығы өндірісін ұйымдастырушылардың бірі болды. Еңбек жолын жаңа жол ұжымшарында бастап, кейін Алға ауданы Комсомол комитетінің бірінші хатшысы, парткомның бөлім меңгерушісі қызметінде болған. Құрмет тақтасының ашылу сәтінде соғыс ардагерімен қызметтес болғандар сөз алды. Ұл-қыздары оның тұлғалық болмысын айтып, естеліктермен бөлісті. Осы менің артымда тұрған үйде 46 жыл өмір сүрген. Сол кісіге біз балдары мемориалдық естелік тақтасын қоюды шештік. Ол біздің әкеміздің алдымыздағы парызымыз. Соғыс басталғанда ол кісі 7 класс бітіріп, қалқозда еңбекке араласып кеткен. 1944 жылы әкеміз 18 жасқа толғасын, оны Совет армиясының қатарына шақырып, бірден соғысқа аттанған. Әкеміз өмірде сондай өте таза адам болды, шыншыл, адал адам болды. Әр уақытта бізге айтатын, балдарым, адал болыңдар, өздерің шын тапқан еңбектерімен өмір сүріңдер. Біз сондай принциппен келе жатырмыз. Арда азамат соғыс аяқталып, жеңіс туы желбіреген соңда жауынгерлік қызметін жалғастыра берді. Еліміздің батысындағы жағдай біршама тынышталған соң, ол шығысқа қарай жол тартты. 1945 жылдың маусым айында Қызыл туылы 22-ші Харбин атқыштар дивизиясының құрамында жаңа Сахалинге барып табан тіреді. Мұса атаның көзі тірісінде немерелерін былай қойғанда, шөберелерінің өзі 20-дан асып жығылады. Бүгінгі салтанатты жиында шөберелері де төбе көрсетті. Он мне запомнился, что он всегда был. Мен өз атамды мақтан тұтам. Ол менің есімде жанашыр, өз ісіне адал адам ретінде есте қалды. Бұл тақта жай ғана тақта емес, оған көрсетілген құрмет деп білем. Атам үнемі жасаған ерліктерін үлгі етіп айтып отыратын. Мен де атам секілді елге қызмет еткім келеді. Ол еліміз тәуелсіздік алған жылдары да егемендіктің тұғырын нықтауға өз үлесін қосқан. Ботагөз Сахиджанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.